Ал Нурсултан Назарбаев 2020 жылға дейін жұмыс істеуге дайын екендігін білдірді. Президент Bloomberg агенттігіне берген сұхбатында Қазақстанның келесі президенті кім болады, билікті балаларыңызға қалдыру ойыңызда бар ма деген сұрақтарға да жауап берді. Билікті өз балаларыма қалдыруды ойламаймын. Менің ойымша бұл бізге керек емес. Бізде биліктің ауысуы конституцияда жазылған. Қазақстан президенті болып сайланған адам 5 жылдан 2 мәрте ғана сайланылады. Ал менің күш қайратым әлі мықты. 2020 жылға дейін жұмыс істеймін. Сіздермен 2020 жылы тағы кездесеміз.